Соны ұмытпаңыз. 90 жылдар емес, жаппай жұмыссыздық емес, экономикамыз тұрақталған қаржы айналым бар белгілі бір деңгейде. Мысалы, Орта Азияда тұмыдыда, мысалы, біз алғашқы мемлекеттердің алдын қатарлы мемлекеттердің біріміз. Соған қарамастан, неге бұрын, мысалы, экономикалық жағдайлары қатысы, әлеуметтік жағдайлары қатысы шетелдіктерге кете беретін. Әйтеуір біреу келсе болды жа шетелдік, 5-10 теңгесі болса, соң етегін ұстап кете береді. Қазір неге сондай жағдай қалыптасып отыр? Неге қазақ өз қағынан жеріп жатыр жа? Қазақтың қыздары аруларымыз. Ол бір жағынан... Ұлттық тәрбиеде мысалы... Бір жағынан шында... Мына жақтың айтып отырған дұрыс, дұрыс. Осыдан қоғамдық пікір қалыптасады. Қоғамдық пікір интернет арқылы, кино арқылы, теледидар арқылы ақырындап қалыптаса береді. Ол өзінің істейтін істей береді. Біз оны тоқтата алмаймыз. Бірақ та тоқтату бұның қажетті жоқ. Бірақ та осындай процестен біз ұлтымызға үлкен жеңіс алып келуіміз керек. Мысалы, мына жерде мынау күйеу баланың, мен күйеу бала деп айтам, менің жасы кіші, күйеу баланың Қазақстанға қалып, қазақ тілін біліп, қазақ мәдениетін біліп, енді дәл біздер сияқты білмесе де білгені, ол үшін айтса, мына қарындасымыздың жеңісі. Қазақ әйел басқа ұлттан бала туса да, ол қазақ болмайды, өйткені оның елі жоқ. Мысалы, бізде ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз деген жүздер бар, ә? Ол кейін баласынан қай елсің деп сұраса, ол не айтады? Мен ағылшынмын, мен орыспын деп айтпайды ғой. Ол біздің болашағымыз, сондықтан біз сол соны сақтауымыз керек. Біз ол ұмытылып баратыр. Мысалы, қазір ешкім елде сұрамайды, сен қай елсің, қай русың деп ешкімнен сұрамайды. Біз соны сақтап қалуымыз керек. Неге осындай әдемі қазақтың қара көз, әдемі сұлу қызы, мынау біздің қазақтың жігіттері бар, қасы көз, қап қара, аппақ бой, ұзын шаш, қап қара, соған шықпай мынау ақ шашты, көзінде ашкиі бар, көзілдірігі бар, шалға шық деген деп шыннан қарным ашып отыр. Енді ол жерде сүйіспеншілік сезім деген болды деп атсыз. Мен ойлаймын, сүйіспеншілік пен сезімнің нәтижесі болу керек, ол ортада перзент, бала. Сізде ол да жоқ. Мен қарап, сіз екеуіңіздің еш үйлесім таба алмай отырмын. Қарным ашып отыр. Неге менің қазағымның әдемі қызы осындай жігітке құр болды ма екен, жоқ, бақытты ма екен шыннан деп өзім ойланып отырмын. Енді бұл жерде жаңа айтып отырмын ғой, бұл жерде сезім болды, махаббат болды. Маңдайыма жазылған деп ойлаймын. Мен өзім оғанда көп өзім толғанғам, көп ойланғанмын. Қанша біз өмір сүріп жүрген кезің өзінде де мен бақыттымын, мен ол бақытты емеспін деп айта алмаймын. Мына бүкіл ел жұртқа айтып не қылмай ақ қояйын деген, мен тұту тіл көз болмасын дегенсіз ба? Менің бойымда қазір бар, Құдай бұйырды, аманшылығы болса. Енді бір жерде мынадай мәселе бар. Ендігі бір кейіпкеріміз Баян есімді қыз. Ол шетелдіктерге тұрмысқа шығу армандайды. Ол сыпайы өркениетті жалпы заманға сай дейді шетелдіктер. Ал енді осы Баянды ортаға шақырып, соның көзқарасын білсек. Баян, мына жаққа отырыңыз. Мына жаққа отырыңыз. Арман шетелдікті. Аха. Өйткені жасы 20-да Баянның. Баян, неліктен шетелдіктерге тұрмысқа шығуды мақсат еткенсіз? Сәлеметсіздер ме? Ол шетелдік жігіттер, түрік жігіті, менің жігітім, бір айдан кейін отасамыз. Қанша жылдан бері танысып? Бір жарым жыл болды, танысып, араласып жүргенімізге. Ол жігіттің біріншіден айтатын, ол жігіт мен сыйлайды. Ең біріншіден. Ең бірінші сыйлау керек әйел азаматын, әйел адамын сыйлау керек. Жігітім мен сыйлайды. Ал осының алдында мен қазақ жігітімен достастым. Енді барлығы демеймін, қазақ жігіті осылай болды. Ол мені, мен онымен үйленбей жатып, ол маған жаман сөздер айтып, даже ұруға дейін баратын. Ондай маған керек емес. А ол қазіргі басқа елдің азаматтары, мені кісілер отыр, өте бақытты екеуі семьялары, өте жақсы. Мен де солай болуды армандаймын. Сіздің әкеңіз, сіздің анаңызға сондай көзқарас, сондай болды ма? Дәл сондай дөрекілік болды ма сонда? Жоқ, ондай дөрекілік болған жоқ. Мен барлығы деп жатқан жоқ. Мен де маған ұнайтыны жігіттің. Енді барлығы басқа қазақтың жігіттің дауылымын бұнда? Әркім өзі біледі, әркімнің ойы басқа, менің ойы... Мысалы, аға, мысалы түріктер деп атырмыз, да? Түріктер келіп атыр қазақтарға... Ол мұсылман, ол мұсылман. Жоқ, мақыл мұсылман, әлхамдулиллах, бәріміз мұсылманбыз. Түріктер келіп атыр қазақтарға, мысалы Қазақстанға келет, донер ашат, анан ашат, мынан ашат. Әрқайсысы бар ғой, оның айтайын мен, енді статистикалық мәліметтерге сүйеніп айтайын да, ол түріктердің барлығын бірінші әйел бар Түркияда.
Қазақстанға келеді екінші жерде, тұрады үш жылдан кейін кетіп қалады. Сосын бәрі жылап, зар болып қалып жатқандар бар. Ал ол соны қазақтың балдары алмайды мысалы қазір. Дұрыс па? Не алады оны? Әкесіз тірі жерінде. Сондықтан соны басында ойлану керек. Сіз де қорықпайсыз ба? Мен қорықпаймын, мен таныстым әкешісімен. Оның біріншіден үйі бар, барлық әлеуметтік жағдайын бәрі жасалған. Менің әкешім сыйлайды, біріншіден өзімді сыйлайды, мені жақсы көреді, мен де оны жақсы көремін. Онда тұрған не бар? Баянға сұрақ қояйын деп едім. Үйленеміз деп шешім қабылдадыңдар, иә? Содан кейін үйлендіңдер, той барлығы өтті делге, ойдағыдай. Қазақтың салт-дәстүрімен. Бірақ күндерін күнде саған Турцияға көшек десе, сен қалай қабылдайсың? Келісер едім. Мен келісер едім. Өйткені мен оны жақсы көремін, ол да мені жақсы көреді. Мен ол мені жерге тастап кетпейді. Баян. Неге қазақ жоқ? Неге жоқ? Сіз мысалы, қазір ол жігіттің үйі бар, машинасы бар деп отырса, сіздің өзіңіздің қабілетіңіз жоқ па сол машинаны, сол үйді? Жоқ, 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 менде бәрі бар. Соған өзіңіз жетуіңіз керек, е? Сіз сондаған адам болып қалыптасасыз. Мен жетемін. Әлеуметтік жағдай жақсы болу керек. Осы ұлтына қарамайын деп отыр ғой енді. Бізде ең біріншіден бізде махаббат бар. Біз бір-бірімізді жақсы көреміз біріншіден. Жаңағы қазақтың жігітіне ұқсап, ол жігіттің да сені сөгіп, я болмасам қол жұмсап, сондай қылмауына гарантия бере аласың ба сен соған? Жоқ, ол осы кезге дейін ол жасайтын еді, жасайтын нәрсесін. Бағанан бері айтасыз, бірінші жүрген жігітім қол көтеруге дейін барды деп. Ал түрік жігітіңіз бір жарым жыл болыпты жүріп атқаныңызға, иә? Үйленем, мен оған сенімде бір жарым жылдың ішінде менің ойымша адамды көріп танып білуге болмайды. Сіз ертен күні ол сізге Түркияға көшеміз десе, сіз көшем деп тұрсыз. Ертен күні сіздің Түркияда өміріңіз дәл сіз ойлағанда адай. Бұлттың үстінде жүріп гүлдің ішіне салып аялайтынына сіз гарантия жоқ қой? Бар. Меніңше қазақтың жігіттерінен артық жігіт табылмайды. Қазақтың жігіті мәнсіз махаббат деген бір күндік дүние, ертең өтеді де кетеді, араларында шын сүйген адамның арасында үйленгеннен кейін таласымдылық деген қалады. Мен мына қыздың сөзін жалғастырып кетейінші. Мына қыздың айтып отқаны қазір гомофобия психологиясы. Мен танымаған адамның барлығы жаман деп енді өзі түріктердің барлығын жамандап тастап отыр. Әркімнің ойы әрқалай ғой. Оның ойы басқаша, менің ойым басқаша. Ол только қазақтар ғана күшті дейді. Мен жаман айтпаймын, жігіттер. Қазақ жігіттері жаман деп айтпаймын. Қазақ жігіттері бәрінен мықты. Енді осы жерде осы мәселеге қатысты тілшілеріміз дайындаған сауалнама бар. Соны тамашалап алайық. Қазақ қыздарының шетел азаматына енді шығуын құптай қоймаймын. Менің ойымша қазақтың қыздарын шама келгенше өзіміздің қазақтың жігіттеріне шыққан дұрыс болады деп ойлаймын. Егер мұсылман болса, мен қарсы емеспін. Әрбір жағдайда әртүрлі ғой. Мүмкін біреуінде махаббат шығар, мүмкін материалдық ой жағында болар. Мен өзім қарсымын қазақ азаматтарына тұрмысқа шыққан жақсы көремін, қазақ қыздарын. Шетелге кеткенде қарсымын. Өз отанының азаматына тұрмысқа шығу керек. Түбегейлі қарсымын. Мен түбегейлі қарсымын. Қазақтар тек қана қазақтарды таңдаса деп ойлаймын. Қарсымын. Еш қарсысыз. Өйткені өзіміздің қазағымыз ортасында жүрген дұрыс. Менің ойымша қазақ жігіттерге тұрмысқа шығу керек. Себебі енді өзіміздің ұлтымызды көбейтуіміз үшін қазақтың жігіттеріне тұрмысқа шығып өзіміздің ұрпағымызды көбейтуіміз керек қой. Менің ойымша егер махаббаты болса, ол кей уақытта адам қарамайды ұлтына. Жаңа айтып отыр ғой, бір жарым жыл болды дейді. Иә, иә. Көріп білгеніме дейді. Бір жарым жылда, мысалы 24 бір күнде, бір сутка 24 сағат бар. 24 сағатта ары кетсе бір 2 сағат, 3 сағат кездескен күннің өзінде, бір күнде, күнде кездескен, 2 сағат, 3 сағат кездесесіңдер. Ары қарай 21 сағатың қалды сенің, 21 сағатта ол не істеп жүргенін білмейсің. Сол үшін әлі ойланайын, қарындасым. Енді бүгін бағдарламамызға қазақша ән айтып, ана тілімізді төрге шығарып жүрген Сон Паскаль есімді әнші келіп отыр. Қол шапалақтап қарсы алайық. Ал енді айтыңызшы, соны сіз қазақша әндерді орындап жүрсіз, қазақша жақсы. Бұл неден туындады? Қазақша махаббат туралы да көп әндеріңіз бар, бейнеклиптеріңіз бар. Because I love Kazakh language. I live in this country and I want to communicate to my Kazakh friends. Себебі Қазақстанды жақсы көремін, Қазақстанда тұрып жатырмын, соған байланысты қазақ әндерін орындаймын. Қазақша махаббат туралы әндеріңіз көп. Неліктен көбіне сол махаббат туралы әндерді шығарасыз? Әдемі елді баурап алатын. Оған не арқау болды? Because love is the easiest thing to understand by the people. And
Себебі адамдар арасында қарым-қатынастың ең тиімді құралы, ең оңай түсінетін құралы. Сондықтан да қазақ әндерін шырқап, қазақ әндерін айтып жүр бұл жігіт. Сіз бұл қазақ қыздарына бір ғашық болуыңыз содан емес пе себебі? Қазақ қыз бар. Әдемі. In the morning, I'm a lion. In the morning, I'm a lion. Күнім болып жағылайын, әнімді арнайын. Oh, oh. In the evening,